медициналық колледжінің 107-11 тобының білім алушылары оқуға құштар жобасы аясында ақындар жырлаған туған өлке тақырыбында Мұқағали Мақатаев жайлы қысқаша мәліметтер беріп өтеміз. 1931 жылы 9 ақпанда Алматы облысы қазіргі Райымбек бұрынғы Нарынқол ауданы Қарасы ауылында дүниеге келген. Ақынның туған күні жөнінде екі түрлі ақпарат берілген. Алайда құжат бойынша 9 ақпан күні туған Мұхаммед Хали, әкесі қарапайым шаруашы, колхозда сушы шалғышы болып жұмыс істеген. Мұқағали үйдің тұңғышы, одан артынан кейін бір қарындасы 3 жыл туған. Соның артында бір қарындасы мен ең алғашқы інісі дүниеден ерте озады. Мұқағали үйдің тұңғышы болғандықтан қазақ дәстүрі бойынша тұңғыш баласы ата әжесінің қолынан тәрбие алуы тиіс болғандықтан ол әжесінің анасын көріп анасын жеңгесін. Ұят болды. Сен де кеттің, мен де кеттім, ол да кетті ауылдан. Осынымыз ұят болды, ұят болды ау қауымнан. Ұят болды, ұят болды, ұят болды ау бауырлар. Момын жұрттың арқасы ер азаматы біз едік. Тұлпарлардан, тұғырлардан қалған бір-бір із едік. Біз де кеттік басқа жаққа бетімізді түзедік. Естимісің құлақ тұршы қырдан ескен самалға, сәлем айтып жатыр ауыл саған оған мағанда. Телеграф сымы тұрған сүйеліп алып барғанға. Көремісің заңғар таулар жаулықтарын бұлғайды. Шақырады ақбас шалдар сыбызғы етіп қурайды. Еске салып қайтқан құстар елдің жырын жырлайды. Күте-күте көзі талып күн сарғайып батқандай, күте-күте жұлдыздардың жанары даққандай. Зират екеш зираттар да бізді жоқтап жатқандай. Момын елдің арқасы ер азаматы біз едік, жеке-жеке бақыт іздеп жеке өмір түзедік. Жетер енді туған елдің топырағына тізеді. Әке, әке, сенің жасыңнан асып барам. Кезі-кезі келгенде тасыпталам. Кезі-кезі келгенде жасыпталам. Мұны өмірге бәрібір ғашық болам. Құралақан емеспен қуаныштан, қуаныштар алдында құрағышқан бір арыстан өмірден өткенімен өмір сүріп келеді тырастан. Өкім бәке, отың бар сөнбей тұғын, ол мәңгілік жанады көрмейтінім. Ұрпағың мен елменен ер намысын тірі тұрса қолынан бермей тұғын. Ол 1954 жылы Тарастаздың бастауыш мектебінде орыс тілі пәнінің мұғалімі болады. Сол жылы ақынның үш өлеңі әдебиет және искусство журналында жарияланады. 1957 жылы республикалық диктор қызметін атқарады. 1960-1962 жылдары Совет және Шекара газетінің бөлім меңгерушісі болады. Ол 1962 жылы Алматыға оқуға түсіп, сол жерден әдеби ортаға етене араласа бастайды. Қазақ мемлекеттік неміс институтының неміс тілі және Қазақ мемлекеттік факультеттерін оқып, және де Максим Горький атындағы әлем әдебиеті институтында білім алады. Мен ғашықпын. Ғашықпын. Шын ғашықпын сол адамға. Мен болмасам болмайын сол аманба. О тәңірім, неткен жан қайрылмайтын жүрегі, неткен бәлге қол адам ба. Ғашықпын, қайтып оны жасыралам, әр алтын, оның әр тал шашымаған, сағынайын таусыла, сағынайын, сағынышқа жаралған ғашық адам. Туған өлке, Мұқағали Мақатаевтың зат өлгенмен ат өлмейді. Бүгінгі тақырыбымызды осылай аяқтағымыз келеді.